Ер қанаты бағдарламасы Әділ Орынбасарұлымен. Ассалаумағалейкум, құрметті Ер қанаты ұлттық мәдени жобасының көрермендері. Бүгін бізде қонақта Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлы. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалайсыз аға? Аллаға шүкір. Қош келдіңіз. Рахмет, қош көрдік. Наурызбай аға, ең біріншіден бүгінгі біздің сұхбатымызға өзіңіздің тығыз кестеңізге қарамастан уақыт бөліп, ниет білдіргеніңіз үшін үлкен рахмет. Жалпы өзіңіз атқа қаншалықты жиі мініп тұрасыз, соңғы рет қашан міндіңіз? Аса қамқор, ерекше мейірімді Алла Тағаланың атымен бастаймын. Барлық мақтау мен мадақ бүкіл әлемнің Раббысы Алла Тағалаға тән. Сүйікті пайғамбарымыз Мұхаммедке Алладан салауаттар мен сәлемдер тілейміз. Алла Тағала ниет тілегімізді қабыл етсін. Әрине ат, жалпы жылқы малы жөнінде Алла Тағала қасиетті Құранда бірнеше аяттарда айтады. Пайғамбарымыз оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын бірнеше хадистерінде айтады. Жалпы қазақ халқы да жылқы малын ерекше сыйлаған халықпыз. Бүгін әрине мен өзім жастайымызда жылқыны ауылда көп міндік қой енді. Қазіргі кезде жұмысымыздың кестесіне байланысты көп міне алмаймыз. Дегенмен арнайы жылқыға өзім және балдарымды үйреткенмін. Қазір енді балдарымыз, біздің енді мектеп оқитын балдарымыз бар. Олардың барлығын алып барып, жалпы жылқы малын мінуді үйретіп жүремін. Әрқашан қолым бос уақытында. Дегенмен пайғамбарымыз оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын хадисінде айтады, жылқы малына жұмсалған уақыт, оны мінуге, баптауға бұл сауапты уақыттар деп айтқан. Сондықтан жылқы малына қандай уақытта да біз көңіл бөліп уақыт жұмсайтын болсақ, ол үшін иншалла сауап болады екенбіз. Жақсы, рахмет. Жалпы мынау енді айтып жатады ғой, аттың жалына қияметке дейін жақсылық байлаулы тұрады дейді. Оған қатысты қандай пікір білдіресіз? Жалпы қазақ халқында мынандай сөз бар: қой береке, түйе ғазиз, жылқының жалында қияметке дейін береке байланған дейді. Әрине бұл хадистерден, Құран аяттарынан алынған сөз. Жылқы малының енді бұны өрбітіп айтатын болсақ, ол береке дегенде бұл үлкен мән мағына бар. Жылқының бірнеше қасиеттері бар. Жылқы малы деген жалпы отанды қорғауға, елді қорғауға үлкен оның үлесі болатыны баршамызға белгілі. Кезінде мысалы осы біздің кең байтақ жерімізді, ұлы даламызды қорғап қалуда да әуелала екінші жылқының да бізге себебі мол болған. Сол сияқты жалпы жылқы малы және пайғамбарымыздың оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын хадистерінде адам баласының жалпы бір перде деп те келеді хадисте, яғни адамның бір кейбір кемшіліктері болса, жылқының жылқы арқылы оның кемшіліктері жабылып, оны адамды сәнді, салтанатты көрсетеді дейді. Және келесі үшіншісі, ол жылқыны егер дұрыс бағытта пайдаланбаса, ол адамды күнәлі іске жаңағыдай душар қалады, күнәлі іске күнәлі болып қалуы мүмкін деген пайғамбарымыз хадистер. Яғни ол күнәлі қайда, жылқыны мысалы сауапсыз істерге пайдалану, күнәлі істерге пайдалануға қатысты айтылған пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассалам хадистері бар. Жалпы осы ислам дінінде мінезге қатты көңіл бөледі дінімізде. Тіпті күліп жүрудің өзі сүннет дейді. Күліп жүрудің өзі, біреуге жымиып күлудің өзі бір садақа дейді. Ал енді бізде қазақта керемет бір сөз тіркесі бар. Біз қазақ жылқы мінезді дейміз. Бірақ кейде бір жылқыға қарасақ, бір тәкаппар жануар ретінде байқалады. Осы сәтте өзіңіз қандай ой айтатын едіңіз? Лас суды ішпеуі, лас жерде аунамауын біз білеміз. Сондықтан жалпы қазақ халқының тазалығы, мәдениеттілігі және оның жаңағыдай арлығы, жалпы ер жігіттің құны 100 жылқы, оның ары 1000 жылқы деген де қазақта сөздеріміз бар. Яғни жылқының тәкаппарлығы, ол өзінің арын жаңағыдай қорғауы, осындай баламаларменен бізде теңеп жатады. Әрине жылқы мінезді қазақпыз, жылқының мінезі белгілі. Жылқы серігіне ол сенімді дос, еш уақытта өз серігін тастамайтын сондай жануар. Сондықтан қазақ халқы жылқыны ерекше бағалаған. Әрине біз енді бұны
тек қана біздің жаңағыдай салтымыздан емес, бұл жалпы біздің қазақ халқы ислам дінін ұстанған, мұсылманшылықты терең бағалаған халықпыз. Сондықтан бұл біздің халқымыз жоғарыда айтқандай Құран аяттарынан да, хадистерден де бұны алып көбірек біздің халқымызға, елімізге, жастарымызға насихаттаған. Сондықтан жылқы мінезді қазақ халқымыз, біз барлығымыз сол теңегені жылқының жаңағыдай серігіне адалдығы, оның тазалығына қатысты болуы әбден мүмкін. Керемет, үлкен рахмет. Енді аттарымызға қарасақ, жер тыпыршып бір орында тұра алмай тұр. Ары қарай сұхбатымызды атқа мініп жалғастырсақ. Жақсы. Бісміллә. Жалпы осы аттың үстінде жүріп сұхбат беру болды ма тәжірибеңізде? Расын айтсам, Әділ мырза, мен бірінші рет осы жылқы үстінде мынау таспаға түсіріп жатқан сұхбатты беріп отырмын. Жалпы жылқы үстінде әңгімелесетін, сырласатын кездеріміз болады енді, өзіміз достарымызбен, жақындарымызбен, бауырларымызбен деген сынды. Бірақ енді мынандай сұхбат ретінде бірінші рет болып тұр. Рахмет. Мен де жаңа ғана айттым ғой, өзіңізбен бүгін сапарлас болғаныма, осылай үзеңгі жолдас болғаныма өте қуаныштымын. Сәлем сөздің анасы дейді. Иә. Ассалаумағалейкум десе, уағалейкум ассалам деп жауап береді. Бірақ осы кейде байқаймын, кейбір кісілерге ассалаумағалейкум деп сәлем берсең, қысқа ғана түрде уағалейкум деп қана жауап береді. Осы тұста мұсылманның өзіне, жалпы өзге мұсылманға қатысты міндеттері болады. Алла Тағала Құран Кәрімде жалпы адам баласы сізге қалай сәлем берсе, дәл солай қайтар, немесе одан артығырақ етіп қайтар дейді сәлемді. Мысалы, ассалаумағалейкум деген сөз, ол Алланың ол адамға рахымы, жақсылығы болсын деп тілеу ғой. Сіздің сәлем беріп жатқан адамыңызға. Уалейкумассалам деген оның жауабы да сізге де солай Алланың жақсылығы, рахым, берекесі болсын деген бір жақсы әдемі адамға деген тілек. Сондықтан кез келген мұсылман, егер бір мұсылманға ассалаумағалейкум деп сәлем берсе, уалейкумассалам деп сәлем беру бізге міндет. Ал енді оны артығырақ айтатын болсақ, мысалы үшін ассалаумағалейкум деген кісіге ассалаумағалейкум ва рахматулла немесе ва баракатух деп те қоссақ та болады. Ол да бір жақсы сауапты іс. Ал енді пайғамбарымыздың, оған Алланың салауаты мен сәлем болсын, хадисінде айтады, мұсылманның мұсылманға 6 ақысы бар дейді. Соның бірі сәлем берген кезде сәлеміне жауап беру. Ассалаумағалейкум деген кезде уалейкумассалам деп айту, бұл мұсылманның мұсылманға деген ақысы. Сондықтан әрқашан біз білуіміз керек. Кейде біреулер саламатсыз ба дейді, біреулер армысыз ба, амансыз ба деп те айтып жатады бір-біріне. Енді мұсылманның әдемі сәлемі бұл ассалаумағалейкум деп бергені абзал. Жақсы, рахмет. Сұхбат барысында бір жігіттер ұсыныс білдірген еді. Біз енді атқа мінеміз, кеше президентіміз де өзі айтып жатыр ғой, мемлекет басшысы. Біз ұлттық киімімізді тек наурызда ғана емес, күнделікті өмірде де киеміз абзал деп. Сол сияқты бір ұсыныс болған еді, алдына жігіттермен келе жатқан кезде тұлпар күнін енгізсе деген сияқты. Сол күні мысалы үшін барлығы далаға шығып, атқа мініп, енді қазір көп қой, қаланың маңайында да Аллаға шүкір ашылып жатыр көптеген ат спорт кешендері. Сол күні барлығы селфи дейді, атқа мінген суреттерін салып, жалпы ондай үрдіс жасаса, қалай ойлайсыз, өзіңіздің ойыңыз қалай? Жақында ғана біз Қазақстан мұсылмандар діни басқармасында республикалық имамдар форумын өткіздік. Жалпы форум атауы имам ізгі қоғам жаршысы деп аталды. Осы форумда жалпы біз 3 құжатты қабылдадық. Сол құжаттың бірі ұлттық құндылықтар. Жалпы ұлттық құндылықтарда бәрімізге белгілі, біздің құндылықтарымыз, соның бірі енді біздің жылқы малы да, біздің ұлтымызда, салтымызда қадірленген жануардың бірі ғой. Сондықтан біз әрқашан Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы өз жұмысымызда дін мен дәстүр бағытына ерекше назар аударамыз. Биылғы мысалы біздің жұмысымыз, муфтияттың жұмысы мынау 5 бағытқа басымдылық береді. Соның алғашқы бағыты ол дін мен дәстүр бағыты. Сондықтан әрқашан Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы ислам дінінің негіздеріне сүйене отырып,
мына дін мен дәстүр бағытын насихаттап келе жатырмыз, Аллаға шүкір. Сондықтан әрине бізде Аллаға шүкір мына домбыра күні белгіленді. Содан кейін біздің елімізде жастарымыз домбыраға ерекше көңіл бөле бастады. Сол сияқты әрине құптар едім мен, егер де біздің өзіміздің ер қанаты дейміз ғой, жалпы жылқыға бір күн беріліп, жаппай біздің халқымыз осы жылқыға көңіл бөліп, оны қадірлеп, салттың ата баба салтын жаңғыртса, ол нұр үстіне нұр болар еді. Онымен қоса енді қазіргі заманда да жылқы малы адамзатқа өте пайдалы. Мысалы енді қазіргі біздің өмір салты қалай? Барлығымыз сол мынау жұмыста таңертең кешке дейін отырамыз, немесе көлікте отырамыз. Әртүрлі көліктерде енді ол пойыз болсын, ұшақ болсын, мынау жай көлік болсын. Ол енді адам қозғалмай отырғаннан кейін ағзасында біраз оның зияны да бар екені бізге белгілі ғой енді. Қазір мамандар да мынау медицина саласының мамандар айтып жатыр. Сондықтан жылқыға міну жалпы адамның денсаулығына өте пайдалы екенін біздің қазақ халқымыз ерекше атап кеткені баршамызға белгілі. Онымен қоса қазіргі медицина саласының мамандары да оны құптап жатыр. Жалпы жылқыға мінудің адам баласына ерекше, адамның ағзасына ерекше пайдасы бар екендігін. Өзімізде мысалы жылқыға мінген кезде, мысалы бір күн мінсеңіз, 1-2 сағат мінсеңіз, бір апта кәдімгідей бүкіл денеңіз рахаттанып, бұлшықеттеріңіз қатайып, кәдімгідей өзіңізге жеңілдік сезінесіз өзіңіздің денеңізде. Сол сияқты қазіргі таңда біздің жастарымызды мынау смартфонда отырғызып, уақытын өткізіп, денсаулығына зиян жасағаннан бір уақыт, бір мезгіл уақытты бөліп, осы жылқы малына мінгізіп, үйретіп, мынау жүгендеуін жалпы үйрету балдарға өздері жасап оны, өздері алып салып, осының барын үйренетін болса, ол ерекше бұл денсаулыққа да пайда, және біздің салтымыздың, дәстүріміздің жаңғыруына да үлкен оның пайдасы тиеді деп ойлаймын. Енді Хазірет, жалпы қазіргі таңдағы діни ахуал қандай елімізде? Аллаға шүкір, жалпы діни ахуал бізде тұрақты ғой, енді Аллаға шүкір жақсы. Әр кездерде әртүрлі жағдайлар болып жатады енді. Бұрындары бірнеше жыл бұрын әртүрлі діни әртүрлі ағымдардың ықпалына түсіп қалған азаматтардың кейбірі әртүрлі елдің тыныштығына, болмаса халықтың бір бірлігіне нұқсан келтірген кездері болды, енді бір жамағаттардың арасындағы. Дегенмен олардың бәрі енді қазіргі кезде артта қалды ғой, Аллаға шүкір. Қазір әуелі Алла, екінші осы мемлекетіміздің жалпы діни ахуалға жауапты мекемелері бар, мынау министрлік бар, дін істер комитеті бар деген сынды, және жергілікті жерлерде әкімдіктердің қарамағындағы діни істер басқармалары бар, және муфтиятымыз бар, имамдар, мешіттің имамдары, медресе ұстаздары, барлығымыз Аллаға шүкір бірге қолымыздан келгенше елдегі діни тұрақтылыққа шамамыз келгенше қызмет жасап жатырмыз. Алла тағала сол қызметтерімізге береке берсін. Аллаға шүкір, қазіргі таңда жамағаттарымызда имамдарымызбен бірге халықтың игілігі үшін аянбай еңбек жасап жатыр қазір. Мысалы, соның ішінде атап айтатын болсам, қайырымдылық бағыттарына қатысты бір кісінің мұқтаждығын білсе, жамағаттарымыз жабылып, барлығы бірге қолынан келген көмегін жасап жатады. Бір асарлыға бір жұмыстар болып жатса, мысалы, бір үлкен ардагерлеріміз бар, мынау жер үйлерде тұратын болса, көмірлерін түсіріп беру, үйіне кіргізіп беру, немесе қарын тазалап беру сынды осындай жұмыстарға Аллаға шүкір біздің жамағатымыз белсенділік танытады. Тіпті кейбір азаматтар, мен естідім, қаланың сыртына көпір қойып, көпір салып, жолда салып жататын тұстар болады екен, осы жағынан. Аллаға шүкір, мынау көпірлер салынды біраз. Біздің енді жобамыздың, мынау қайырымдылық жобалардың бірлігі, сол мұқтаж жерлерге шамасы келгенше көпірлер салып беру, жол салып беру сынды қолымыздан келгенше осындай қызметтер жасап жатыр. Мына ат үстінде отырғаннан кейін есіме түсіп жатыр. Өткенде біздің бір ауылдың бір имамдар айтады, сол ауылдың тұрғындарына, мына ауылдың тұрғындарының кейде малдары ұрланып жатады ғой, соны іздеуге ауыл участковыйның жылқысы болмаған екен. Соған жиналып, жамағат болып, бір жақсы жылқы көлігін алып беріпті. Сонда өзі айтып жатыр маған, біз ол азаматқа айттық, енді жұмыста кезінде мен бұл енді қызметтік болсын да. Ертең ауысып жатып, басқа азамат келіп жатса, сол кісіге беріп кетті, елдің игілігі үшін пайдалансын. Малды ұрлайтын әртүрлі адамдар бол, соларды алдын алуға,
сол елге қызмет жасауға пайдаланды деп айттық дейді. Және мына жаңа сұхбатта мен байқап жатырмын, сіздер төбеден де түсіріп жатсыздар ғой. Дрон деп аталады қазіргі таңда. Сол учаскелік жаңа қызметкерге, инспекторге дронды алып беріпті жиналып. Енді жаңа діни ахуал жайлы айтып жатырмыз. Жалпы бауырларымызға кейбір шәкірттер осы ұстаз таңдау мәселесіне келген кезде жаңылып қалмас үшін қандай кеңес бересіз? Өте маңызды сұрақ, Әділ бауырым, бұл өте маңызды. Біздің қазіргі таңда осы елдің бірлігіне ынтымағы үшін біздің барлығымыздың қай салада жұмыс істесек те, сол саладағы біздің алатын біліміміздің пайдалы болу. Әл-Фараби бабамыз айтады ғой, тәрбиесіз алынған білім адамның қас жауы дейді. Пайғамбарымыз да әр таң намаздан кейін жасаған дұғасының бірінде Алла Тағала маған пайдалы білім бер деп сұраған. Сондықтан біз әрқашан сол білім алған кезде шәкірттеріміз мына жағдайға ерекше көңіл бөлу керек деп айтар едім. Біріншіден, сенімді осы мешіттің имамдары ұстаздарынан білім алса. Және енді әрине әркімнің мүмкін қолы тие бермес мешітке баруға. Әлеуметтік желілер арқылы, интернет арқылы дейміз, ғаламтор арқылы. Ондай жағдайда болған кезде мешіттерге барып, мешіттердің сайттарынан, муфтияттың сайтынан Алла қаласа ақпарат алып, содан үйренсе жақсы болады. Алла қаласа. Өйткені қазір енді ғаламтор деген бұл ашық, қай жерде кім отырып, қандай мәлімет қойып жатқан белгісіз, содан кішкене алданып қалмаса жақсы болар еді иншалла. Жақсы. Сенімді ақпараттарға жүгінген дұрыс дейсіз ғой? Әрине, сенімді ақпараттарға жүгініп, ұстаздармен кеңесіп, қандай ғаламтордағы сайттардан діни ақпарат алуға болады, қай жерден үйренуге болады, соны сұрап алса, Алла қаласа жақсы болады. Жалпы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасында кол орталығы бар, колл-центр дейміз ғой, жалпы ақпарат беру орталығы. Оның мысалы арнайы бізде номері бар, сол номер арқылы хабарласып, кез келген сұрағын үйден отырып, жолда жүргенде қай жерде де болса, тегін жалпы қоңырау шалу, содан сұрап алуына болады. Жақсы. Енді Хазірет Мұхтар Әуезов атамыз айтады ғой, кез келген істің өнуіне 3 талап бар дейді. Ең біріншісі ниет керек дейді, екіншісі білім керек, одан кейін үшіншісі тәртіп керек дейді. Бауыржан Момышұлы атамыз да тәртіпке бағынған құл болмайды дейді. Жалпы осы біздің дінімізде, ислам дінінде кез келген нәрсені жасасақ та шынымен ең бірінші ниет етеміз ғой. Намаздың өзін бастағанда ниет етеміз. Тәртіпке бағынған құл болмайды деп жатады. Осы ретте жалпы тәртіпке бағынуға қатысты ұстазға құрмет дейді, тәрбие, мәдениет деп жатады. Қандай да бір елдің деңгейін көргің келсе, оның мәдениетіне көңіл бөл деп айтады. Осы ретте қандай өзіңіз пікір білдіретін едіңіз жалпы тәртіпке бағынуға байланысты? Жалпы біздің ислам діні тәртіпті орнатқан дін ғой, енді ол бәрімізге белгілі. Мысалы, соның бірі Аллаға сенген адам, Аллаға иман еткен адам, Алланың бұйрығын орындайды. Мына жұмысты, мына амалды істе десе, соны жасайды. Ал енді істеме деген істен тыйылады. Яғни бұл тәртіп. Істе деген істеу керек, істе демегенде істемеу керек. Әрине, Алла бұйырған істі істеген адамға Алланың бұл не, ол неде оның сыйы бар. Істеме деген адам үшін әрине оның сұрағы болады, оның жазасы болады. Істеме деген дүние істесе егер адам боласы. Сол сияқты біздің 5 мезгілді 5 намазымыздың өзі. 5 уақыт намазды бір уақытта оқи салуға болмайды. Ол әр уақытта оқылу керек. Оның әр уақыты парыз. Сондықтан мінекей біздің дініміз бізді тәртіпке баулыған. Адам баласының уақытында тұру, уақытында жату деген сияқты. Осының барлығы тәртіп, намаздың өзінің ережелері бар. Жалпы адам баласының күнделікті ас жеуге қатысты ережелері бар. Осының барлығы ережелерден тұрады. Яғни тәртіпті бізге үйреткен біздің хақ дініміз ислам. Өзіңіз айтпақшы, Бауыржан атамыз айтады ғой, тәртіпке бағынған құл болмайды, тәртіпсіз ел болмайды дейді. Ол енді барлығы бізге белгілі дүние. Тәртіпті болсақ, тәртіпке бағынсақ, ол жерде береке болады. Алла Тағала Құран-ы Кәрімде айтады, Аллаға сеніңдер, пайғамбарға еріңдер, араларыңнан шыққан басшыларға бойсыныңдар дейді. Бұл барлығы мінекей тәртіп. Жақсы. Орыс патшалығы болған кезде біздің руға бөлінгеніміз, жүзге бөлінгенімізді олар пайдаланды ғой. Қазіргі таңда енді біздің әр рудың өзінің жаңа батырлары бар, өздерінің ата-бабалары бар. Жалпы осы руға, жүзге бөлінудің ата-бабаларына әркім өзін бір насихаттап кететін болса, болашақта оның ұлттың бірегейлігіне жалпы
қауіпті деп ойламайсыз ба? Әрине, Алла Тағала қасиетті Құран-ы Каримде айтады: дейді. Алланың дінінен бекем ұстанып, бөлінбеңдер деген. Иә. Қандай жағдайда болса адам баласы бөлінбеу керек. Алланың дінінен бекем ұстау арқылы өздерінің бірлігін сақтап, ынтымағына үлесін қосу керек әрбір адам баласы. Қазақта да сөз бар ғой, жалпы жүзге бөлінгеннің жүзі күйсін дейді. Мысалы, және қазақ айтады, қазақ ұруға бөлінбейді, қазақ ұрулардан құралады дейді. Сондықтан біз еш уақытта ұруға немесе жерге, басқа дүниеге біз бөлінбеуіміз керек. Әрқашан бірлігімізді сақтауымыз керек. Тіптен Құран-ы Каримде адам баласының жаратылысы жөнінде айтады. Біз адамды Алла Тағала айтады, жәннатта жаратты, Хауа анамыз жаратты. Сол атамыз адамнан, анамыз Хауадан жер бетіндегі бүкіл адам баласын өрбітті. Яғни бүкіл жер бетіндегі адам баласы бір әке, бір шешенің ұрпақтары. Сондықтан олар осыны есіне алып, бірлігін сақтау керек. Сол кезде бәрімізде жаңағы бір Аллаға сыйынып кел балалар оқылып деп бабаларымыз айтқандай, тек бір Аллаға ғана сыйынатын болсақ, бірліктің негізгі төресі сол жерде ғой. Иншалла. Ал енді жалпы кейде мешітке кірген кезде Хазірет, кейбір бауырларымыз байқаймыз, құбылаға қарай аяқтарын созып алып жатады. Соған қандай пікір білдіретін едіңіз? Алла Тағала Құран-ы Каримде Алланың ұлықтаған дүниелерін құрмет қылыңдар дейді. Алла құрмет еткен дүниелер, мысалы, олар айтар едік, сол қасиетті Құран, Алланың кітабы, құрметтеуіміз керек. Алланың мешіттері, яғни Алланың үйлері мешіттеріміз, сол сияқты қасиетті Қағба, қыбла, ол қасиетті, Алла Тағала оны қасиетті етті. Қыбланың, біздің ата-бабаларымыз қыблаға еш уақытта аяқ созбаған, қыблаға қарап дәрет сындырмаған. Бұл мінеке біздің бабаларымыздың осы дінге деген құрметі осындай болған. Сондықтан қолымызда келгенше бабалар жолын ұстанып, шариғатымыздың айтқан насихатына иншалла мойынсұнсақ, Алла қаласа біздің елде береке болады. Бұның барлығы елдің бірлік берекесіне осы істер үлесін қосады. Яғни құрмет жасау, сыйлау, бұның барлығының жемісі ол береке болады иншалла. Жақсы, рахмет. Енді құбыла деп жатырмыз. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Меккеге барған сапарында Аллахтың қалауымен өздеріңіз Қағбаның ішіне кірдіңіздер. Сол кездегі сәтке оралсақ, қандай сезімде болдыңыз? Қандай дұға тіледіңіздер? Мені осы сұрақты көп жерлерде қойып жатады. Жалпы бұл сәт есіме түскен сайын мен жүрегім елжіреп, көзіме жас келеді. Өйткені бұл Алланың үлкен нығметі ғой, адам баласына берген қасиетті Қағбаға, Алланың үйіне кіру, бұл жерде құлшылық жасау, бұл Алланың берген үлкен сыйы адам баласы үшін. Аллаға шүкір, мемлекет басшысы мені сол сапарға өзімен бірге алып кетті. Біз екеуміз бірге ниет қылып, ихрамды киіп, сол қасиетті Қағбаға барып умра жасадық. Аллаға шүкір, бұл ерекше бір сәт енді. Маған мемлекет басшысы бір Түркістан қаласына барған кезімде бір сол Қағбаны еске алғанбыз. Сонда айтады, ол бір естен кетпейтін сәт болды ғой дейді, ол кісі айтады. Сондай екеуміз көлікте кетіп бара жатқан кезде мен айтқанмын, қадірлі Қасым-Жомарт Кемелұлы, бұл енді қасиетті жер, өзіңіз білесіз. Қандай тілек тілем десеңіз де, Алла иншалла тілегіңізді қабыл етер. Өзіңіз тілегіңізді тілеп, Аллаға мұнажат етіңіз дегенде, ол кісі маған айтады, менде бір-ақ тілек бар дейді. Ол халқымның амандығы мен бірлігі дейді. Мінекей осындай сөз айтты. Сол барған кезде де ол кісі сол тілекті көп айтты. Елдің амандығын, бірлігін, қазақ халқының бірлігіне қатысты көптеген тілектер айтты. Соның бір несі есімде қалғаны, біз тауап жасап, 7 рет айналамыз ғой Қағбаны. Тауап жасап болғаннан кейін, ол кісі кетіп бара жатқанда, тауап біткен кезде, әрбір қазақ былай болсын деп. Мен қасында әмин, әмин дедім. Енді Алланың берген бақыты ғой, әр қазақтың жағдайының жақсы болуы. Қазіргі кезде біздің мемлекет басшысының да қамы, ойы, сол қазақтың жағдайын жақсарту үшін жасалып жатыр. Алла Тағала ол кісінің тілегін қасиетті жердегі қабыл етсін деймін иншалла. Елдің бірлігін, ердің берекелі болуын Алла Тағала нәсіп етсін. Ол кісі сол тауапта жүргенде де, Сағи дейміз, Сафа Маруаның арасында, ол жерге де жүрген кезімізде осындай тілектерді көп қайталады. Біз бірге
тілек тіледік, бір-бірімізге әмин деп айтып тұрдық тілегімізде. Алла Тағала сол тілектерімізді қабыл етсін. Сондай керемет сәт болды. Қағбаға кіру және біздің мемлекет басшысымен бірге болып, бірге кіру әрине біз үшін де үлкен бұл сауапты амал. Алла Тағала ниетімізді, сол жерде жасаған құлшылығымызды, тілегімізді қабыл етсін. Және әрқашан Әділ бауырым менен сұраған кезде адамдар сізге Алла Қағбаға кіру нәсіп етсін дейді. Сол сияқты сізге де Алла Қағбаға кіру нәсіп етсін иншалла. Әмин. Көп рахмет. Шынымен де әр қазақ бай болсын. Өзіңізде аттан түспеңіз, жасай беріңіз. Енді өмірде кіммен сырласасыз, сырласатын жан? Жалпы енді мұсылманда сырласу, негізгі сырласу бір жаратушы Раббымыз Алламен ғой. Жалпы Алламен сөйлескің келсе, намаз оқы, Алланы таңдағың келсе, Құран оқы дейді ғой ғалымдарымыз. Сол сияқты біз енді барынша сол сырымызды бір Аллаға айтып, Алладан сұраймыз. Бірінші енді әрине. Келесі енді біз ата-анамызбен сырласамыз ғой жалпы. Біз қазақ халқы әрқашан әкесі мен анасын ерекше сыйлаған халықпыз. Мен енді бұрын анамыздың тірі кезінде бір өмірде болған сұрақтың шешімі мен үшін қиын болғанда анама қоңырау шалушы едім. Осындай жағдай болып жатыр, не істесем болады деп. Енді анам марқұм болып кетті. Алла ол кісіні иманын саламат етіп өзінің рахымын нәсіп етсін. Қазіргі таңда Аллаға шүкір әкем бар. Бір қиын сұрақ болып қалса, мен үшін шешуге қиын болған шешім тауып мен қазіргі таңда әкеме қоңырау шалып, әкеммен ақылдасам. Сол сияқты жалпы енді үйімізде, отбасымызда отбасылық жұмыстарға қатысты болған кезде енді бұл балдарыммен ақылдасам. Жалпы біздің ғалымдарымыз айтады ғой, кез келген баланы өзіңнің деңгейіңде, кез келген балаңмен өз деңгейіңде сұхбаттас дейді. Жай бала деп қарамай, оны үлкен азамат ретінде, оны сол өзіңнің теңің дәрежесінде сұхбаттасып кеңесу бұл баланың тәрбиесіне өте жақсы әсер етеді. Сондықтан біз үйде дастархан басында көбіне ұл қыздарыммен, адал жарыммен бірге біз жиі кеңесіп отырамыз. Жалпы кеңесіп, үйдің жағдайын, бала шағаның келешегін ақылдасып отырамыз. Ал енді Хазірет жаңа ата-ана жайлы, балалар жайлы айтып жатырмыз ғой. Бүгін енді 1 маусым балаларды қорғау күні. Яғни лагердің де балалар жүр екен орманда. Енді жалпы біз өзі қазақ аттың жалында, түйенің қомында өскен қазақпыз ғой. Бала күнімізден атқа мініп деген сияқты. Осы кезде бір ұсыныс айтып кетті өзіңізге. Мына көк атқа мініп көрсеңіз қалай қарайсыз? Бір жүрісі жайлы сияқты. Қандай ат болмасын тізгін игере бересіз деп ойлаймын. Енді олай деп қатты айтпай қоямын. Кез келген ат болса да мінуге дайынбыз ғой. Жақсы. Мінекей біздің бүлдіршіндеріміз балалар өтіп бара жатыр. Лагерде жүрген балалар деймін. Жалпы осы бала тәрбиесіне әкелер ұлдарын, жалпы балаларын қалай тәрбиелеген жөн? Хазіреті Омар, Алла ол кісіге разы болсын, балдарыңды суда жүзуді үйретіңдер, және садақ атуды үйретіңдер, және атқа мінуді үйретіңдер деген. Керемет. Сол сияқты, иншалла балдарымызды осы біздің сахабаларымыз айтқандай тәрбиелесек, Алла қаласа мықты азамат болып өседі ғой. Керемет, керемет. Ал енді сұхбатымызды ары қарай жүріп жалғастырайық. Сіздер киноға түстіңдер, көрсетеді сендерді. Ер қанаты дегенді көріңдер, жарай ма? Ер қанаты деген эфирді көріңдер. Ютубта ер қанаты деп жазыңдар. Суретке түсіріп алсайшы көзіңмен. Уалейкум салам. Қалайсыздар? Уалейкум салам. Мысықты қайдан ұстап алдың? Ана жерде айдалада жатыр екен. Тамақ беріңдер, жарай ма? Иә. Әдеке, мынау көк тұлпар жалпы керемет екен. Жұмсақ, жайлы жүреді екен. Жарықтық. Бұл тұлпарлар бір-бірінен артады ғой, әртүрлі өздерінің қыры-сырыменен. Керемет, жеңіл, жақсы екен. Ертеде де өзіңіз білесіз ғой, Хазірет. Хандар өздерінің бапкерлері болған, атбегілер болған. Бәленбай мыңның аттың ішінен атбегілері хандарға өзіне бір жаңағы тиісті лайықты аттарын таңдап берген ғой. Иә. Жаңа қазақта ат есіне тартады дейді. Иә. Мен де сол жаңа қарап тұрып, мына аттың сондай мінезінің байсалдылығы, салмақтылығы ұнап,
өзіңізге ұсынғаным сол үшін ғой. Осы атқа мінгеніңіз қалай болады деп. Бізге осындай тұлпарлар жайлы сияқты, анандай керемет тұлпарларды өздеріңіз сияқты жас жігіттер міну керек қой. Рахмет. Енді жаңа балалар жайлы айтып жатырмыз. Бала кездегі арманыңыз қандай еді? Жалпы енді көпшілік армансыз адам болмайды деп айтып жатады ғой. Енді мен бір армандап осындай болайын дегенде бір арман менің есімде жоқ екен, бірақ жалпы әрқашан осы намаз оқуға береміз. Енді жас кезімізде намаз оқыдық. Құдайдан сұрағаным, Алла тағала екі дүниенің жақсылығын нәсіп ет деп сұрайтын. Екі дүниенің бақытын бер деп Алладан сұрайтын. Және енді кез келген баланың арманы ата-анасына көмектесу, бауырларына көмектесу ғой, енді жалпы елге қызмет жасау. Біз осы қолымыздан келгенше осындай бақытта мақсат қойып өмірімізді өткізіп келе жатырмыз. Бала кезімізден қолымыздан келгенше әйтеуір өзіміздің дұрыс болуымызға жаңағы көңіл бөліп, білім алып, барынша жақсы істермен айналысуға тырысып келе жатырмыз. Сол сияқты халқымызға да, елімізге де, жақынымызға да қолымыздан келгенше жақсылық жасауға армандаймыз. Қолымыздан келсе, әрине білім берсек, жақсы насихат айтсақ, қандай да бір әйтеуір оларға біздің жақсылығымыз, көмегіміз тисе деп армандаймыз ғой. Алла тағала нәсіп етіп қолымыздан келгенше қазір енді сол алға қойған мақсатымызды орындауға тырысып келе жатырмыз. Енді біз өзіміз үлгермей халқымызға жасай алмаған қызметті сіздер ары қарай жалғастырсаңыздар деп айтып отырамын балаларыма. Ол енді білім алу, және әрқайсысы енді әр салада білім алып жатыр ғой. Сол маман болғаннан кейін сол білімді аяқтап, сол халыққа қызмет етіңдер. Біз өзіміз жасалмағанды елімізге балаларымыз арқылы жалғастырайық. Балаларымызға да айтып отырамыз солай. Алла ниетімізді қабыл етсін. Рахмет, Алла разы болсын, көп рахмет сізге. Енді қорытындылай келетін болсақ, жалпы осы бүгінгі сұхбат жайлы, осы ер қанаты бағдарламасы жайлы өзіңіздің ойыңызды, пікіріңізді білгім келеді. Әділ бауырым, алдымен әрине осы сұхбатқа шақырғаның үшін Алла тағала сізге разы болсын. Және өзіңізді мен бұлай жақсы білем ғой, енді біраздан бері танимыз бір-бірімізді, сырттай бұлай кейде әртүрлі жиындарда кездесіп қаламыз. Сіздің жалпы ниетіңіз осы қазақ халқының мынау салт дәстүрін жаңғыртуға өзіндік үлесіңізді қосып жүрген азаматсыз ғой. Енді сол осы ниетіңізді Алла қабыл етіп, мынау еліміздің, халқымыздың мынау не дейміз, жақсы көретін жылқы малының кеңінен насихатталып, біздің жастарымыз көбірек осы жылқыға мініп үйреніп, жаңа жоғарыда айтқан Хазіреті Омардың айтқанындай балдарыңды жылқыға мінуді үйретіңдер деген, сол біздің халқымыз көбірек жылқыны бағып, оны баптап, соған көңіл бөлсе, және жастарымыз жылқыға мінуді игеріп меңгерсе, Алла қаласа бұл өте халқымыздың мынау салауаттық өмір салтына үлкен үлес қосылар еді. Сондықтан Алла тағала ниетіңізді қабыл етсін деймін. Осы бағытта бара берсек, Алла қаласа талай жақсылықтарға біздің еліміз жетеді деп ойлаймыз. Алла соны нәсіп етсін. Әмин. Көп рахмет. Енді жолаушының дұғасы, батасы қабыл болады дейді. Жалпы өзіңізден енді бір ресми түрде бата алсақ деген ниетіміз бар. Мынау бұрын ұстаздарымыз көлік үстінде келе жатыр, жүгенді жеріп көліктен құлап қалмай, жүген ұстап тұрып дұғаң жасай бер деуші еді. Осы сияқты, бірақ енді бүгін енді біздің тұлпарларымыз жуас екен, қатты не емес, асау емес. Сондықтан аумин. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Жаратушы Алла тағала осы әділ бауырымыздың бастамасын Алла тағала өзің берекелет. Халыққа үлгі болу үшін керемет насихат бағытындағы бағдарламаны ұйымдастырып жатыр. Алла тағала ниетін қабыл етіп, сауабын нәсіп ет. Және осы ер қанаты бағдарламасына Алла тағала біздің еліміздің бетке тұтар азаматтарының, үлгілі, білімді, ғалым азаматтарының келіп қатысып, елімізге, халқымызға насихат айтуында Алла тағала өзің үлесін қосуын Алла тағала өзің нәсіп ет. Жаратушы Алла тағала өзің жар бол, тілегімізді қабыл ет, және әділ бауырымыздың өзіне, бала шағасына екіне бақытын бер. Еліміз, халқымыз аман болсын, ауызбіршілікте болсын халқымыз, ынтымақ, береке, ырыс несібеде болсын. Амин. Аллаху акбар.
Алла разы болсын, көп рахмет. Ел игілігі үшін атқарып жатқан қызметіңіз берекелі болсын. Амин. Аттан түспеңіз. Амин. Жасай беріңіз. Көп рахмет. Амин. Рахмет.